Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге мен, нейрохирург, медицина магистры Мыңжылқы Бердіқожаев. Соңғы екі аптада Қазақстанда коронавирус эпидемиясы бойынша ахуал нашарлап кетті. Пандемияның екінші толқыны осы шығар деген ойда көпшілікті мазалауда. Осыған орай, италиялық, испандық және нью-йорктық сценарий бойынша жағдай өрбуі мүмкін деген болжамдар бар. Қазақстанда 5 шілдеден бастап карантин шарасы күшейтілді. Мақсат аз уақытқа болса да, денсаулық сақтау саласы мен экономикаға түсетін салмақты азайту. Мұны медицинадағы қарқынды терапия әдісімен салыстыруға болады. Енді кезекте карантин тағы 2 аптаға ұзартылды. Сонымен қазіргі локдаун дұрыс па? Менің ойымша, үкімет қабылдап отырған бұл шектеу шарасы орынды. Өздеріңіз білетіндей, Қазақстанда маусым айында жұқтыру көрсеткіші өршіп кетті. Сол себепті алдымен 2 аптаға, кейін шілденің соңына дейін шектеу енгізу қажеттілігі туындады. Енгізілген карантин немесе локдаунды біртіндеп күшейту қажет. Министрлікте халықта мұны дұрыс түсіну керек. Мұндай шара 3-4 аптаның ішінде оңтайлы нәтиже бере қоймайды. Ол үшін біраз уақыт өтуі қажет. Вирус жұқтырғандардың статистикасы төмендеген уақытта ғана белгілі бір нәтижеге қол жеткіземіз. Әзірге жағдай ушығып тұр. Шараны күшейту керек. Содан кейін барып, сараптама жүргізіп, ахуалды бағалау қажет. Менің ойымша, бұл толқынмен Қазақстан карантин енгізу арқылы ғана күресе алмайды. Естеріңізде болса, наурыздың басында вирус мутацияға түсе бастады. Адамнан адамға жылдам жұғатын болды. Міне осындай өзгерістерді алдағы карантин шаралары кезінде де ескеру қажет. Жақында өздеріңіз білетінде 2 аптаға сауда орталықтарын жабу тиімділігі көрсетті. Нұр-Сұлтан мен Алматыда ірі супермаркеттер мен сауда орталықтары жабылды. Бұл шарада өзінің тиімділігін байқатты. Өйткені вирус жұқтырғаннан кейін инкубациялық кезең бұл шектеу кезеңінен көбірек. Олай болса, шектеу шарасын 2 аптаға емес, одан да ұзағырақ уақытқа енгізу қажет. Бұндай тәжірибе өзге елдерде оң нәтиже берді. Қазір вирустың жылдам таралуына тосқауыл болатын шараларды неліктен халыққа орындата алмай отырмыз? Халық белгісіз күйде түсті. Бұл жаңа вирус және ол жайында ешкім ештеңе білмеді. Қалай жұғатынын ағымдағы ахуалдан ғана біле бастадық. Ең жиі қойылатын сауалдар қатарында вирус қалай жұғады, қалай таралады, вирус кімдер үшін қауіпті, вирустан сақтану үшін міндетті түрде маска тағу керек екенін түсінуіміз тиіс. Көпшілік әлі де бұл нұсқауды орындаудан бас тартуда. Тіпті кейбіреулер маска тақсақ таза ауамен тыныстана алмаймыз деп санайды. Солардың кесірінен өзге адамдарға вирус жылдам таралуда. Алайда қазір бір-бірімізді қорғау үшін маска тағудың маңызды екенін түсінейік. Қоғамдық орындарда арақашықтықты дұрыс сақтау керек. Дәрігерлерге жиі қойылатын сауал. Мен коронавируспен ауырып жазылған болсам, екінші рет вирусты жұқтыруым мүмкін бе? Көшеге маскасыз шыға аламын ба? Рентген немесе КТ тексерісінен өтуім керек пе? Ковидпен ауырып тұрған адамдарда белгілі бір уақытқа ғана иммунитет болады. Иммунитеттің шығарған ағзадағы антиденелер сізді қорғауы мүмкін. Қазір көптеген зерттеушілерді мазалайтын ортақ сұрақ, сол антиденелер шынымен де ағзаны қорғай ала ма? Вируспен ауырып жазылған науқастардың қанында антиденелердің азаюына қарай иммундық жүйесі де әлсірейтіні анықтады. Ағзамызда антиденелердің көптеген түрлері болады. Алайда иммундық жүйе ағзамызды коронавирустан қорғау үшін қанша антидене шығару керектігі әлі де белгісіз. Әзірге зерттеу жұмыстары жалғасуда. Пациенттерге келесі нәрселерді ескерткім келеді. Вирустан жазылғаннан кейін белгілі бір уақытқа ғана 1-2 ай, мүмкін одан да көбірек мерзімге иммунитет қалыптасады. Нақты қанша уақытқа екенін әлі анықтай алмай отырмыз. Ондай адамдарға масканы әлі де тағу қажеттілігі туралы кеңес берер едім. Егер жазылып кетсеңіз де, айналадағы адамдардан вирус жұғу қаупі жоқ емес. Айналаңызға медициналық маска тағып, үлгі болыңыз. Сіздермен бірге болған мен, Мыңжылқы Бердіқожаев, денсаулықтарыңыз зор болсын.